Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Мен бүгін мен Руслан. Бүгін біздер не десем болады енді, вроде бәрі нормально. Достар, енді наурыз болсын, ұлы болсын, ақмол болсын дейміз. Енді өздеріне дастархан жайып тастаған жатырмыз баяғы. Және қонақтар келіп кетті, мына жерде жатпен келіп кетті, мына жерде балалар келіп кеткен баяғылары. Енді баяғы дастархан, енді ақ дастархан. Мына жерде алмалар бар, мына жерде бар, анау мынау шоколад маколад, ірімшік, құрт, ет асылып отыр, қазы бар. Енді осы наурыз, енді коронавирус болып, енді көп адам қыдыра алмай жатыр, көп адам дүниеден өтіп жатыр, достар. Енді қайтеміз енді, коронавирус деген енді былай былай енді наурыз тойлатамыз. Енді қайтеміз? Енді өзіміздің медресенің баласы бар, сол медресенің балалары бар, өзіміз жеке тойлататын боламыз. Ол, әрине, Мирас KZ, Мирас KZ-тің Діңка деген бауырлары, анау мынау бір екі үш бала бар әйтеуір, солардікіне баратын боламыз. Енді сол жерде түсірілетін видеоларды көріңіздер. Ал енді болса, біз енді камераны бері қаратайық та, транспортқа қоямыз. Ал, достар, енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Наурыз құтты болсын! Ақырында тойлата беріңдер енді, достар, наурыздарыңды. Енді не дейміз? Енді қатқаннан жемейміз, сөзге келмейміз. А так бұдан былай наурызда коронавируспен тойлатпаймыз енді. Ал давайте, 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 давайте.